Так. Жеңіп тастаған дұрыс болды големнің братишкаларын. О, қалайсың? О, не болды? Ештеңе, ана, это, големнің братишкаларын жеңдің ба? Иә, жеңдім. Иә, жеңдім. Мыналардың братишкаларын жеңіп тастадым. Мен айтпақшы, Болат деген досыммен бардым. Міне осы големнің братишкасы. Ей, мына Асылбек деген сенің братишкаларың жеңіп тастапты ғой. Е, ой. Ей, неге бізге олар айтқан жоқ? Олар жеңіп тастадым деп. Өлтіріп тастадыңдар ма не? Өлтіріп тастадыңдар ма? Айтыңдаршы, ё-моё. Конечно, өлтірдік. Ес? Я, Алекс? Өлтірдік? Өлтірдік? Е, Алекс, өлтірдің ба не сен? Мыналар өлтірді. Бәсе сөйлемейсің ба? Ой, мен сен өлтіріп тастадың деп ойласам, соларды сүйеді мен. Әйтсе оған сен күшің де жетпейді ғой. Не сенен? Жетеді ал, саған да жетеді. Мә, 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 мә. Өлтір, давай, өлтір, өлтіреміз. Е, Мә, мә, мә. Тиіспеңдер, тиіспеңдер, әлсіз. Мә. Ай. А, Ой, саған ат жетті. Ай. Тыныш. Ой, өлтіріп тастаған несі? Ойбай, ой. Ауылда бүкіліміз содан қорқатын болдық қой енді. Конечно. Давай, кетің, енді біз әкімбіз ауылдың. Короче, мен о, ауылдың, осы мені ауылдың адамдарына айтыңдар, мен әкім болып сайласын деп. Мен әкім боламын. Ойбай, Тупой, пішту. Көтіңді қысайын алайын. Менің өзім әкім болмай жүргенде сендер айда боласыңдар. Сен қуасың ба? Қалай әкім боласың? Сен мына ауылдың уже охранасың ғой. Саған жұрттың сондай жұмыс беріп қойды ғой. А, айтпақшы, иә. Жарайды. Осы ауылда, короче, бір жер бар. Ол жақта осы ауылда бір жер адам бар. Содан сұраңдар, мені әкім қылып сайлайсыз ба деп. Сол кезде сендерге әкім қылатын шығар. Бірақ кім әкім болайын деп жүр? Алекс, сен ба, Стив, сен ба? Қайдағы Стив? Мына Асылбек. Давай, короче, жолды көрсет. Кім болады? Кім әкім болады дедің? Сен ба, мен ба? Айтса, ю. Сен бе? Сен мына боламын деп отыр едің ғой. Сен боласың, әкім боламын. Давай, давай. Боласың ба? Короче, мұрынбоқ, мен әкім боламын. Ойбай, сен әкім боламын деп кім айтты? Мен боламын әкім. Сен күзетшісің. А, иә, иә. Мен деген осы ауылдың охранасымын ғой, короче, бір сөзбен. Кет. Өлтірмесейші ауылдың охраналарын. Зомбилер шабуыл жасашы, ауылға не болады? Міне осы ғой, әкім. Әкім үй сатады. Сен бе әкім? Қумаңдар. Мен әкім емеспін ғой. Ауылдың әкімі қайда сонда? Ауылдың әкімі, короче, ана жақта бір үй бар, сол жақта орналасқан. Қай жақта? Ана жақта деген. Не түсінемін? Өз, кеттік ше. Өздерің табыңдаршы. Тупой. Басың үстіне. Кет. Басың да. Өлмейді деп ойлап, ой, қалта өліп қаламын. Таза тупойлар осындай болады. Әкім қайда? Қай жерде тұрады әкім? Үйде ме? Айтпашы, мен досым неге қойып? Осыны қумаңдар, досым неге? Міне жүр әкім. Қайда? Міне әкім. Қайда? Міне. О, әкім мырза. Қуасың ба енді ол? Әкім емес қой. Әкім өліп қалды. Я, тупой. Ана саған кетші. Ауылда жителдер қайда, достар? Че-то жителдер жоқ болып. Мынау не? Ё-моё. Жарылып жатыр ғой ана жер. Бізге ауыл дұрыстау керек. Еба, не ана? Ауылдың достар жителдері қайда кеткен? Мына үйді бұрында алысып едік қой. Не, есігі қайда мынаның? Тупапи муняйно. Мынау не? Тупой. Жер жүр екен ғой. Ойбай, мына жақта жүр екен бүкіл жителдер. Әкім қайда? Әкім қайда? Міне әкім. жүр ғой төбеде әкімдер. Кет, жүр, барайық. Міне отыр. Так. Айда, әкім бар ма? Кім әкім, е? Түге Иә, төбе. міне келеді, мына жақта әкім. Мына ма не? Иә, қарашы, міне. Деді. Қайсың әкімсіңдер, е? Е, менмін әкім. Қай киім? Қандай киімдегісіңдер? Міне, мынау. Аппақ келінмін. Ойбай, кешіріңдер. Міне. Сен бе әкім? Конечно. Енді мынау әкім. Сен әкім емессің. Неге әкім емес? А, неге әкім емес ол? Сен ғой әкім енді, өзің айтып тұрсың ғой. Е, қумаңдар, мен әкім боламын, бастарың істей ма сендердің? Е, каче деген. Е, қолыңнан не келеді, айтшы. Бәрі келеді. Бәрі келеді қолымнан. Е, короче, көттер қысыңдаршы, мен әкіммін. Қолдарыңа не келеді ал? Не келеді қолдарыңа, а? Мынау келеді. Мә, мә. Е, қой а! Енді мен әкіммін. Иху! Е, бастарың істей ма, әкім болсаң өлтіргендес? Енді мынау әкім айтып тұр ғой. Е, сен не қатайып қоясың? Е, әкім мырзаны өлтірмеңдер. Сен әкім болмайсың, лучше көтің қыса кет ана жаққа. Е, мынау големдерге айтып берем. Көтің қыс деген. Ойбай! Тупой. Қуасың ба? Ей, не істеп тұрсың? Жап болды. Тұра берсін. Жап тасташы. Не анау? Ей, толық кетші, ей, не анау? Кетші. О. Е, малдар не өлтіре бересіңдер? Ей, қамамаңдар мені. Е, ал не істеп жүр? Не істеп жүрсің? О, қасқа. Бәрін өлтіріп жатырмын. Ей! Ой, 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 қасқа. Былай тұршы. Болды, жүр, кеттік, тиіспе ешкімге. Болды, енді мынау да шыға алмайды. Болды, әуел, әуелдің әкемімін, немін мен. Кеттік, е, мен ауылдың әкімімін. Е, Әкімге тиісуші болма. е, мен ауылдың әкімімін, түсіндің ба, мені сен қорғайсың. Е, жарайды, қорғаймын ғой. Бірақ әкім мырза, тоба әкім мырзасың сен. Пока. Қайық қалдың ба? Е, кеттік, е, ауыл. Жүр, кет, үйге барайық. Е, ұйықтайық, үйге бар. Е, да. Големдер, жительдер, давайте. Давай, давай. Ертең көрісеміз. Біз де ұйықтаймыз. Давай, давай. Кеттік, е, ұйықтап алайық. Алекс, жүр, үйге бар, ұйықтайық. Бродят монстр болып қалады когда несің. Монстр. А, я сөйлеп тұр. Бродят деп тұр. Мен өлтіріп тастадым. Иә. Э. Э, кеттік, жүр. Свет жоқ. Короче, сіздермен болған мен, Қуаныш Жүсіпбек.